пари матч және про хоккей лигасы жеңіске қуатталған. Сарыка Горняк және екінші кездесудегі елеулі сәттерді ескеріп өтейік. Алғашқы минуттан сөзсіз Горняк бүгін өте жылдам әрі жүйелі шабуылдарды ұйымдастырды. Бірден есепті ашып қана қоймай, еселеп алға шыққан болатын. Сондай голдардың бірі орталықтан оң қапталға қарай ойысып барып, соққы жасап, бүгінгі кездесуде Вячеслав Шарипов есепті ашқан болатын. Барлық Сарыарқаның қорғанысын бұзып жарып, Денис Каратаевтан айласын асырып кетті. Өте әдемі соғылған голдардың міне мінекей 1-2-3 ойыншыдан өтіп барды да осылайша гол соқты. Тамаша гол және жігіттерді жігерлендірген болу керек. Осыдан кейін есепті еселеді Никита Харкин. Евгений Степановтың нәтижелі пасынан кейін 0-2-ге жеткізді. Бұл жерде де Денис Каратаев ептілік таныта алмады. Осылайша кешегі кеткен есені қайтару үшін Горняк ойыншылары бірден есепте алға шыққан болатын. Өте сенімді ойын өрнегін көрсете білді. Бірінші кезеңде жалпы жақсы, яғни терезесі тең ойын көрсете білді. Ал Сарыарқа болса, әлбетте таразы басын теңестіру үшін алға қарай ұмтылды. Және Никита Клещенко бүгінгі кездесуде осылайша көзге түскен болатын. Бір шайба соқты және қақпашы бұл соққыны қайтара алмады. Ортаға қарай ойысып барып, қорғаушының жасаған соққысы. Ал Владислав Нурек шайбаның бағытын бағамдай алмаған сияқты бұл жерде. Жақын бұрышқа соққан екен. Бұдан кейін есеп 1-2 және бір қарағанда Сарыарқа есе бейінсе тіктей алатындай көрінген. Алайда Горняк ойыншыларда барын салды және алма кезек шабуылдар екі команда тең дәрежеде ойын өрнегін көрсете білді. Бұл енді Горняктың соққан голы және қайталап көрейік. Алыстан жасаған соққа есепті тағы да еселеуге мүмкіндік алды. Осылайша жалпы екінші кезеңнің статистикасы бойынша Горняк ойыншылары қақпаға соққы жасау жағынан алға шыққан болатын. Дмитрий Силютиннің жасаған соққысын көрудеміз. Яғни шайбаның бағытын өзгертіп жіберді де есепті 2-4-ке жеткізді. Денис Каратаев шайбаның бағытын бағамдай алмады. Бұдан кейін де Горняк ойыншылары шабуылдарын күшейтті. Жалпы қарсылас, яғни чемпиондарға қарсы иық тіресіп, лайықты өнер көрсете білген еді. Ал бұл енді Сарыарқаның шабуылы. Агенко және Эдгар Сикс нәтижелі пас берген болатын. Александр Ананичев ортадан шабуылға қосылды да таразы басын, яғни 3-4-ке жеткізді. Алыстан жасаған соққы қайта серпілген шайбаға бірінші жетті де есепті 3-4-ке жеткізді. Жалпы үшінші кезеңде Сарыарқа екпіндерін күшейтті, барлық позициядан шабуылдады және қос қапталдан қыспақ қалып таразы басын теңестіру үшін барын салған еді. Және бапкердің берген нұсқауын толыққанды жүзеге асырды деуге болатын шығар. Себебі үшінші кезең толықтай Сарыарқаның басымдылығымен өткен болатын. Шайбаға талас, осылайша күштік әдістерді қолдана білді екі команда тарапынан. Аздап жарақат алған ойыншылар да болды. Бұл енді төрешілер бұндай сәтте бейне бақылауға жүгініп, нақты шешімде шығарған еді. Және Саян Даниярдың жасаған соққысы бұл жерде. Сондай-ақ Антон Злобин әдеттегідей өте белсенді ойыншылардың бірі. Бірінші ойында 2 гол соғып, 2 нәтижелі пас берген болатын. Бүгінгі кездесуде де көзге түсіп, өз мүмкіндігін жүзеге асыра білді. Бұл енді 81-ші нөмірдегі Арсений Борисовқа қарсы ойын тәртібі бұзылған сәт. Негізінен жақсы позициядан жақсы мүмкіндікке ие болған еді. Алайда қарсылас команданың ойыншысы таяқшасымен тартып қалып ойын тәртібін бұзған еді. Антон Злобин бұл жерде артық құрамда өнер көрсетіп жатқан Сарыарқа таразы басын осылайша теңестіріп кетті. Эдгар Сиксна, сондай-ақ Захар Пархоменко нәтижелі пас берді де. Ал Антон Злобин шеберлігінің арқасында таразы басын теңестірді. Дегенмен қақпашы бірінші соққыны қайтарып үлгерген еді. Алайда
өте шебер ойыншылардың бірі Антон Злобин осылайша таразы басын теңестірді. Бұдан кейін де Сарыарқа екпіндерін азайтқан жоқ, барынша шабуылдады. Қарсыластың қақпасына соққыларды қарша боратқан болатын, ал Лагунов бүгінгі кездесуде жеңіс голын соқты. Олег Кофман нәтижелі пас беріп, жақсы позицияға шығарған. Екі ойыншының ортасынан осылайша жойқын соққы жасап, қақпашыдан айласын асырды. Және бұл жеңіс голы. Бұдан кейін есеп 5-4 болды. Дегенмен ескеру керек, Гарнияк ойыншылары бүгін кешегіге қарағанда өте жүйелі шабуылдар ұйымдастырды, лайықты қарсылық көрсете білді. Тек қана үшінші кезеңде сәл босаңсып қалды ма, кім білсін, әйтеуір білгендерінен жаңылып қолда тұрған жеңісті қарсыласқа беріп қойды. Дегенмен ойын соңында да мүмкіндіктер болды, бірақ толыққанды жүзеге асыра алмады. Осылайша Сарыарқа жеңіске жетті. Екінші ойында бірінші кездесу 6-1 есебімен, екінші ойын 5-4 есебімен аяқталды. Жалпы статистикаға көз жүгіртіп өтейік. Қақпаға жасалған соққылар 39-да 35, шайбаға талас 47-де 39. Бір рет Сарыарқа, бір рет Гарнияк артық құрамда гол соққан, айып уақыты 10-6. Қорытынды есеп 5-4.